алейкум құрметті көрермендер бүгін мен сіздерге асқазандарың ауырып жүрген болса ә, мынау алой деген гүл ә, осы алой деген гүлді майдалап турап мынау миотымыз, соған салып ә, қойсаңыздар бір оң күндей кейін істеніздер болады күніне үш мезгіл ә, таң, таңда ашқарыңға ішсеңдер жақсы болады және бір айта кететін нәрсе ә, бұл алой күлі базарларда сатылады Әләжі болса ә, бұны ішпей тұрып врачқа барыңдар көрініңдер неге дегенде асқазанда бөлінеді ғой әртүрлі болып ауруы ә, солың үшін врачтарға барғандарың жөн бірақ негізі ә, ата бабаларымыз осылай алой гүлінен пайдаланып асқазан ауырғанда ішкен бәрібір енді барып сұрағандарыңыз өздеріңізге де жақсы екінші менің айтып кететін ә... нәрсе, мынау не деп ойлайсыңдар бұл помидор мен болгарский бұл помидорды майдалап ә, кесесіңдер де мынандай жіпке өткізіп күнге іліп қоясыңдар бұны да ата бабаларымыз ә, бұрын томатты заводтардан істеп шығармағанда сондай етіп ұм, пайдаланған помидорды майдалап кесесіңдер домалақ қылып жіпке өткізіп күнге іліп қойсаңдар жаз күзде қыста томаттың орнына пайдалансаңдар бола береді болгарский помидор батлажан сол сияқтыларды томатқа осындай кептірілген түрде сақта салсаңдар болады тамаққа неге дегенде магазиндегі таматтың дәмін осыларда береді бұл біріншіден өзіңіз істеген тамат болып есапталады екіншіден дәмін жақсы шығарады ата бабаларымыз ә... пайдаланған құрметті көрермендер менің каналыма жазылыңыздар алла разы болсын сіздерден бәріңе денсаулық амандық жұмыстарыңда табыс оқуларыңда табыс тілеймін алла қаласа алдыңғы видеолар, видеоларды шығаратын болсам осындай пайдалы кеңестер қажетті нәрселерді ә, саяхат қылған жерлерімді бәрін түсіріп салып тұрамын сіздер мені қолдап қуаттаңыздар алла разы болсын өмір жастарың ұзақ болсын жақсы сау болыңыздар аман болыңыздар